Таразда қариялар бір кірсе шыға алмайтын, шықса оңай кіре алмайтын жер бар. Бір қарағанда қаржы пирамидасы немесе секта секілді естілуі мүмкін. Бірақ бұл баспана жайлы айтылған әңгіме. Тараздағы ең биік саналатын тұрғын үйдегі елдің бір айдан бері мазасы қашты. Бұл не қылған мәселе екен, Шерхан Абзалұлы айтып берді. Өзім пенсионермін. Түсуімде қиын. Енді ешкімді бірақ шығамыз әйтеуір. Әрін дегенде. Не істейміз? Бұл Абай көшесіндегі 12 қабаттан тұратын үйдің құдайы қосқан көршілері. 79 пәтердің иесі көрші болғанмен бір-бірін күнде көре бермейді. Шедел саты жұмысын тоқтатқалы қариялар мен көпбалалылар бір айдан бері сыртқа шығудан қалған. Мына кісілер балашағысы мен қария адамдар 12-ші этажға көтеріледі, жаяу түседі. Жанымыз ашиды. Ал зейнеткерлер төменге тек тамаға таусылғанда түседі. Сол үшін азық-түлікті артығымен алуға көшкен. Алыстан мен мұндалаған баспанадан қазір құтыла алмай жүргендер жоқ емес. 10-шы, 11-ші этаждағылар үлкен кісілер уже далаға шықпайды. Олар терезеден қарап отырады. Мен мынаны бар ғой, лифт десе істейтін болса, сатып кеткім келіп отыр. Кетіп қалғым келіп отыр бұл жерден. Я не хочу жить в таком доме. Біз лифтке кіргенге қорқамыз, потому что ешқандай гарантия жоқ, ол бұзылып қалады, этаждың арасында қалып қалады деген. Осындай случай болған, екі қабат әйел қалып қалып, 3 сағат бойы шығарамай сөйтіп МЧС келіп есігін бұзды. Тұрғын үйлері 9 қабаттан аспайтын Тараздағы ең биік баспана болса, мұндағы жедел сатыны жедел жөндеу жергілікті әкімдіктің қолынан келмепті. Бір ай бойы іздеген мердігер тек бүгін табылған. Мердігер уәде беріп отыр, 2-3 күнде жөндеп беріп жүргіземін деп. Алайда осы жылдың аяғына дейін бізде бюджеттен ақша қарастырылған, жергілікті бюджеттен ақша бөлініп тұр. Жылдың аяғына дейін жаңа лифт қойып береміз. Шаһарда жалпы саны 66 лифт болса, оның 29-ы қала әкімдігінің балансында. Биыл жыл соңына дейін 6-ауын ауыстырғанға бюджеттен 90 миллион теңге бөлінген. Шерхан Абзалұлы, Еуразия 1-арнасы, Тараздан.